Армыстар, менин эсим Ерлан. Бүгүн мен силерге бүгүнкү коомдогу өзөктүү проблемалардын бири таштандуу балдар тууралуу айтатын болом. Өзүм ошол салада кызмет жасайтын болгондуктан, мындай жагдайлар менен жиі жолугуп жатам. Урлук. Ол не? Бирөөлөр үчүн тез баюу, бирөөлөр үчүн оңой олжа алуу, ал бирөөлөр аны куткаруу үчүн жасайт. Сәлем, достар. Қалайсыздар? Тым жақсы дейді. Мен де бәрі жақсы. Привет, Талғат, қалайсыз? Жақсы. Жоқ, онда керек емес. Рахмет. Мен Абай ағаны күтіп отқам. Қазір. Міне, мына жақтан. Сіздерге көрініп тұр ма? Жалпы құжаттарын бәрі түгел, барлығын дұрыстап қарап шықтық. Енді осы өзіміздің елімізге келсе болды. Барынша соны күтіп отырмыз. Сен де өзің құжаттарын дайындай бер. Барлық құжаттарын маған түгел деп алып келетін болсаң, барлығын болады.
Тоқта. Шоколадың түсіп қалды. Барлық құжаттарың түгел болатын болса, бірден шешілетін. Біздің елімізде оған заңда қарама-қайшы емес, мәлімде рұқсат етілген барлығы түгел. Can. Sol giyman jalan görmedin o. Kızım bolası mı bulmuyorsun mu? Aytsay. Men sana ünlüğüm gelip. Men sen jaksı görün biliyorsun o. Ha. Men sana vaxt gerek de aytım o. Vaxt barılığından gerek, mağan da gerek vaxt. Men sana tanı vaxtından anladın mı biliyorsun o. Aytçı kızım bolası mı bulmuyorsun mu? Маған просто үйдегілі үйлен деп жатыр, ал мен сені жақсы көрем. Дұрыс па? Айтжан. Тағы да айтам, уақыт керек, ойлану керек. Оңай нәрсе емес қол деген, отбасы құра салу деген. Жан. Еркелеткен мұнаймай кеуір саған. Ұнаса онда қызым болсай. Бірде айтқан өдеңді орындасаң ғана ойланып көрем. Қандай өде? Мен саған етем барлығыма өде берем. Енді есіңе түсіріп көрсей, ақыр өде берген екесін. Жоғы жаным, құш. Өде беріп жатым саған. Просто маған айтшы қызым боласың, болмайсың ба? Ал мен болғаныңды қалайым. Вот сен сол бірде өдеңді орында, сосын мүмкін болам, мүмкін ойланып көрем. Айтшы Нарман. Айфон, последний модель на первом деле на 8. Чан. Ой, на мысы. Шукр Алла, ақша жетет. Әкім баласым. Не болды? Не болды? Не, ақшаң жоқ па не? Әкім баласым дейді ғой. Е, ақшасы жоқ, кошелегі жоқ. Байыш. Аты жөнің кім сенің?
Тілім жоқ па не? Әлде құлағың естімей ма? Түсінікті. Демек сөйлегің келмейді де. Тыңдашы мен бауырым. Мен сен сияқты ұрылардың талайын көрдім. Және олардың барлығын қажет болса сөйлеткен. Сен де сөйлететініме күмән болмасын. Жоқ әлде сен бізде полицияда. Сен сияқтылар сөйлететін жолын білмейді деп ойлайсың. Қасында тағы біреулер болды ма? Жақсы, қалауың болсын. Сөйлемей ақ қой, маған да жақсы. Онда менде басқа ұсыныс бар саған. Сен сөйлемейсің, бірақ есесіне мен сенің мойныңа басқа да ұрлықтарды, қылмыстарды ілемін. Не? Сенің мойныңа анау тек қана магазин емес. Өткен аптада ұрланған қойларды, мектепте ұрланған велосипедті, одан кейін ең бастысы анау жалғыз басты кемпірдің үйі тоналды ғой, соны да іліп тастаймын. Сол кезде көреміз кімнің қалай сөйлейтінін. Мен тек дүкенді ғана тонадым. Тілің бар екен ғой, а? Сен сөйлей бастадың, бұл жақсы жаңалық. Онда бауырым былай қылайық. Қане, бәрін басынан бастайық. Сонымен аты жөнің кім? Thank you.
Al. Бул бала ким болду? Таңертең салган бала го, мармеладка жаттагы. Сурак жооп алындыбы? Э, Сарсенбек алган. Отур бала. Ал Батыр. Несимин ким? Самат. Самат. Есімің әдемі екен, е? Бірақ жасап жүрген тірлігің атыңа сай емес екен. Не үшін ұрлық жасап жүрсің? Әлде осылай ұрлап бай емес деп ойлайсыңдар ма? Мүмкін бір үйретіп жүрген шығар ұрлауды? Ешкім үйреткен жоқ. Енді? Онда неге ұрлайсыңдар? Ұрлағым келді. Көруге бола ма? Сонда тек қана осында жейтін нәрсе ұрлайсың ба дүкеннен? Түсінікті, Самат. Сенің әкешің білем осы да ұрлап жүргенді? Білмейді. Білмейтін де шығар. Самат, тыңдашы мен балам. Дәл осы ұрлауың үшін біз сені қайда жібереміз, білесің ба? Колонияға. Ал онда сен сияқты балалардың басынан ешкім сипамайды. Әкешің осы нәрсені істеп жүргенін білмесе, онда сенің жағдайың қиын болады тіпті. Нешінші сынып оқисың қай мектепте? Оқымаймын. Жарайды. Отыра бер онда осында. Кетерсің бола ма? Мынаны қара. Қандай пысық бала, е? Қайда кетпексің? Тағы да бар басқа магазин тонайсың ба? Бүгін ешқайда бармайсыз, осында боласың. Тұр. Әке үйіңде жатсың ба не? А? Не ұрладың дүкеннен, а? Қарның аш па, әлде үйіңде тамақ жоқ па? Сен жалғызсың ба, әлде анау қасыңда сен сияқты ұрыларың бар ма қасыңда? Сен білесің ба ұрыларға не істейтінімізді? Саусағын кесеміз, е, саусағын. Саған не әкең үйретпеген ба не? А? Ұрлық түбі қорлық деп. Түрің бар болсын сенің. Өткен аптада ауламда тұрған көлігімнің екі дөңгелегін ұрлап, астына кірпіш қойып кетіпсің. Оны бар ғой, мына сен сияқты ұрылар істеген. Тіпті әлде сен де болуы да мүмкін. Түрің айтып тұр ғой сенің қаның ұр екен. Түсірей көзіңдей.
Әкеңе қарайсың үйдіп. Сүр дедім мен саған, ей! Мако! Мына баланы алып кетіңдер. Кешегілерімен қосып сотқа жібереміз. Әке шешесі келмейінше сол колонияда отырсын. Колонияға барғың келе ме? А? Мен сенен сұрап тұрмын, ей. Колонияға барғың келе ма? Отырасың ба сол жерде? Ей, шакал. Сен сияқты баланда туа деген оңына қазақ. Тиіспе балаға. Бәке, ұрыларға жаныңызды ашымай қойсыншы осы. Маршыш, ары қарап өзім. Бар. Аға. Ау. Ана кісінің айтқаны рас па? Мен колонияға жібересіздер ма? Иә, ол кісі өте дұрыс айтады. Әрине жібереміз, енді ұрыларды үйіне жібермеймін де. Өзін сұрасақ, сұрақтарымызға жауап бермейсің. Қайда жібереміз басқа енді? Жауап берсем, жібересіздер ма? Жауап берсем дейсің ба? Енді жіберем деп уәде бере алмаймын әрине, бірақ ойланып көруге болады. Маған колонияға кетуге болмайды. Қызық неге болмайды деген? Сол. Сол деген ол жауап па әлде неге болмайды? Маған колонияға кетуге болмайды. Қарындасым күтіп қалады. Қарындасым де. Демек сенің қарындасың да бар екен ғой, ә? Сен маған мынаны айтшы балақай. Сенің сол қарындасың ағасы ұры екенін біле ме? Жоқ, оған айтпағаныңыз дұрыс. Түсінді. Онда білесің ғой, мен саған бір ақыл айтайын. Сен сол қарындасын хабарласты айт. Сен енді ол үш айдай күтеді. Сосын барасың, жақсы ма? Маған үш айға кетуге болмайды. Қарындасын күтіп жылайды. Қарындасым, қарындасым. Қарындасың қайда сонда сен қазір? Үйде. Ал үйің қайда? Мекен жайыңды білесің бе?
Бала, сен бізді үйіңе апарам деп едің ғой. Жарасын ба? Мынау үйіне ұқсап тұрған жоқ па балам? Сен түсінбедің? Мына жер не өз? Әлде өзің сияқты ұрылар жиналатын жер ма? Жоқ, жарасын жарасын. Мына жер жақсылап фотоға түсір. Ал сен жүрші бала. Мынау кім сонда? Қанымызым ғой, сізге айтадым ғой. Қарындасым? Мені колонияға жіберсеңіздер, бұл аш қалады. Мен бұған тамақ табуға келмесем, бұл кешке қарын ашып тұрмайды. Сонда осы жерде тұрасыңдар ма не сендер? Иә. Үйлерің жоқ па? Осы біздің үй. Әке шешелерің қайда? Әкем арақ ішіп өткен, ал анам базарға барып, осы жерде күтіңдер, мен қазір келемін деп сол күйі келмеген. Thank you.
Alo. Kalis. Ya mende de bär jaksı. Jok. Jumstan şaşagam go. Энди амал жок болуп турго. Кичкене шыдаңдар. Бир айдан кийин демалып салам сүйдеп үйгө барам. Мен де сендерди сагындым шынымды айтсам. Не ой? Мен сенимен кешеги маселе боюнча акылдашсам ба деп едим. Осы Osman sağımda kançama kılmızkerler tutadım. Kançama oruğarlar men jumıs istedim. Bırak däl osunday sundu jağdaydı birinci et kezdestirip durum. Jumur basım şaraday boldu. Kalay tuğan anası öz balalarını osılay jıraqqa tastap ketuü mümkün. Sen o balalardın kayda jatkanın, kayda ömür sürüp jatkanın görsen ba? Ne ya? Eski ğımarattın içinde ekeu gana. Hükümettin ne isteytin bilemiz ğoy. Ar ketse balalar üyine ötküzet. Boldı. Menin aytkım kelgeni Мүмкін сол бала мен қызды асырап алармыза. Біздің балалармен ойнап, тату болып, кейін бірге ержетіп өсіп кетеді ғой. Ия. Мені қолдап түсінгеніңе рахмет. Жақсы. Не ғой? Басым шарадай болып қатып кетті бар ғой, мен әлі ана жағдай толықтай түсінбей жатырмын. Маған бәрін бастан айтып берші қайтадан. Ата-анасы табылды дұрыс па? Иә, табылды. Әкесі нашақор тізімде тұр. Ал әйелі болса алқаш екен. Қазір орталық базар жақта қоқышқанда өмір сүреді екен. Олар туралы толық мәлімет міне осында көрсетілген. Енді ол ата-анасын алдырттыңдар ма? Иә, бөлімшеде қазір. Бірақ олар балдары туралы білмейді. Қалай білмейді? Меніңше олар балдары туралы мүлдем ұмытып кеткен сияқты. Өзім де таңғалып отырмын. Қалай сонда не ата-аналар кәдімгі балаларын ұмытып кете сала ма не? Ондай мүмкін ба? Thank you.
Не ойлап отырсың? Ештеңе. Тай. Самат. Екеуміз былай келсекші. Сен енді мына жерге қайта-қайта келуді қой. Ұмыт бұл жерден. Саған енді болашаққа қарау керек. Жарқын болашаққа. Ал мына жерді сен ұмыт. Сен білім аласың. Мен сені ең жақсы мектепте оқытам. Ер жетіп арман мақсатыңа жетесің. Айтпақшы, қарындасыңа келетін болсақ, қарындасында ешкімнен кем болмай бой жетеді. Оған күмәнің болмасын сен. Маған сенесің бе? Иә. Ал онда кетейік мына жерден. Сенің айтпақшы, есіңнен шығып кетті ма не? Бүгін біз бәріміз тауға барамыз деп едік қой. Ал сіздің жұмысыңыз ше? Жұмыс күте тұрады. Себебі мен бүгінгі күнімді толықтай отбасыма арнағым келді. Жүр. Тұра ғой. Самат ұры емес, ол құтқарушы. Саматтың дәл осындай жолменен туған қарындасын өлімнен құтқаруы, ол оның қате шешімі емес. Ол көкек ата-аналардың кінәсі. Құрметті ата-аналар, осылай жасамаңыздар. Өз балаңызды тағдырдың тауқыметіне тастап, өзіңізді ата-анамын деп айтпаңыз. Ол қауіпті шешім. Бұл өмір, бұл сынақ.